Полиция қызметкері өртті сөндіріп, адамдардың өмірін сақтап қалды. Аға сержант Ерғанат Оразалин тұрғын үйлердің бірінен қызыл жалынды байқап, көп ойланбастан от шыққан пәтерге қарай жүгірген. Өртті сөндіріп, адамдарды құтқарған полиция қызметкері туралы келесі бейнематериалымызда. Ерғанат Оразалин құқық қорғау органдарында 10 жылға жуық қызмет атқарады. Бүгінге дейін ол бұл салада тәжірибе жинап қана қоймай, жылдамдық пен жауапкершілік сынды қабілеттерді меңгерді. Оның бойындағы бұл қасиет қызметтен тыс уақытта да тез шешім қабылдауына мүмкіндіктер берді. Өзі тұратын көп пәтерлі үйден өрт шыққан кезде оны сөндіруге ойланбастан кіріскендігі соның бір дәлелі. Белгілі болғандай, от киімге түскен темекіден тұтанған. Өрт шыққан кезде пәтерде қызыл жалынды өздігінен сөндіруге тырысқан балалы әйел болған. Мұндай жағдай әркімнің басында болуы мүмкін. Аулада балалар көп болғандықтан және өрт көрші қабаттарға, балконға жайылатын болды. Сондықтан да тез арада өрт сөндіруге кірістім. Уақытында келген полиция қызметкерлері өрт сөндірушілер келгенге дейін қызыл жалынды өз күшімен сөндірген. Айта кетерлігі, бұл жағдай полиция қызметкерінің қызметтен тыс уақытта болған. Төтенше жағдайлар басқармасында аталмыш фактіні растай отырып, Ерқанат Оразалиннің жедел іс-қимылының арқасында ешкімнің зардап шекпегендігін айтты. Ол тез арада шешім қабылдаған подъездге жүгіріп кетіп, екінші қабатқа көтерілген, пәтерге кіріп, балконда болып жатқан өртті қолда бар құралдармен сөндіре бастаған. Ерқанат Оразалин мамандандырылған күзет қызметі басқармасы 2-ші полиция батальонының кезекші бөлімінде кезекшінің көмекшісі болып жұмыс істейді. Әріптестері Ерғанаттың мұндай әрекетіне таң қалмайтынын айтады. Өйткені ол әрқашан мейірімді, әрі әрісіне жауапты. За период службы в ОВД занимаем. Ішкі істер басқармасында қызмет еткен және атқарып жүрген кезеңінде өзін адал қызметкер ретінде жақсы жағынан көрсетті. Біз әрине барлық полиция қызметкерінің беделін тағы бір мәрте көтергеніне, халықтың сенімін сақтап, халықтың игілігі үшін жедел шешім қабылдай алатынына қуаныштымыз. Бұл тағы да полиция қызметкерлерінің беделін арттырады. Шынында да арамызда мақтауға тұрарлық адамдар жетерлік. Кейде олардың жасаған жақсылықтары жайлы көп адамдар біле бермейді. Алайда олар үшін алғыстан артық марапат жоқ екені сөзсіз. Бақытгүл Қазиева, Аслан Ертісбаев, Семей телеарнасы.